Елордада карантин режимы қайта күшейтілуі мүмкін, оған түрткі болған тұрғындардың жауапсыздығы. Өйткені қарапайым қауіпсіздік шаралары сақталмауда. Көше кезгендердің көбінде бетперде жоқ, ал жолаушылардың салғырттығынан жуырда ғана жанданған қоғамдық көлік қызметі тағы тоқтап қалуы ықтимал. Дей тұрғанмен бүгіннен бастап тағы бірқатар нысан ашылды. Астаналықтар онда барғанда қандай ережені сақтау керектігін әріптесім Гүлжайна Өмірбек біліп келді. Екі айға жуық балабаққан атана енді ұл мен қызын кезекшілік негізінде қызметін бастайтын балабақшыға баруына рұқсат. Бірақ әр топтағы бүлдіршінің саны 15-тен аспауы тиіс. Сондай ақ бүгіннен бастап азық түлікке жатпайтын тауарларды сататын базарлар да өз жұмысын бастады. Бұған қоса қонақ үйлер және орын саны 50 адамнан аспайтын мейрамханалар мен дәмханалардың ашық аспан астындағы тамақтану орындары да ашылды. Әрине, міндетті түрде талаптар бойынша бізден сұралынған заттардың барлығы ол әр адамға қызметкерге маска, яғни 100% жабық тұрады бетіміз. Қолымызда міндетті түрде перчатки, барлығымызда санитайзер, барлық қонақтарды және өзіміздің сотрудниктарымыздың барлығын біз температурасын міндетті түрде өлшейміз. Барлық ереже сақталған. 30 адамнан артық аспау керек және арақашықтық әр адамның стол мен арақашықтығы 1,5-2 метр дистанция. Сондай ақ мешіттерде мінәжат етушілерге есігін айқара ашты. Мұнда жалпы орын санының 30% толғанша ғана адам сидыруға рұқсат етілді. Құран оқыту бөлмелеріне 10 кісіден артық кіргізілмейді. Неке қию рәсіміне жас жұбайлармен бірге 2 куәгер ғана қатысуға болады. Ал намаз оқығанда адамдардың арақашықтығы 1-1,5 метр болу керек және мешітте 15 минуттан артық болуға болмайды. Біздің мешітіміз 19 күні таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. 8-де мешіт жабылады. Ал демек қадір түні мешітте болмайды. Биыл қадір түнін үйімізде отбасымызбен, бала шағамызбен бірге өткізуге мен барынша осы үндеуге құлақ асып осыны орындауға шақырамын. Рамазан айының алғашқы күнінде жалпы хатым Құран басталған болатын. Сол хатым Құран дегеніміз Құранды бастан аяғына дейін оқып дұға жасау. Соның дұғасын біз қадір түнінде жасаймыз. Бұл телеарналар арқылы тікелей эфирде онлайн режимде көрсетіледі. Жұмысын енді ғана бастаған нысандар егер белгіленген тәртіп сақталмаса қайта жабылуы ғажап емес. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы шаһарда карантин режимі қайтадан күшейтілуі мүмкін екенін жоққа шығармады. Адамдарға арқаны кенге салуға әзірге негіз жоқ. Бетперде тағу ережесі бүкіл жерде сақталу керек. Егер кімде кім бекітілген санитарлық талаптарды қатан сақтамаса, онда елорда күшейтілген карантиндік режимге қайтадан келуі мүмкін. Олай болған жағдайда қазіргідей жеңілдету жағдайлары болмайды. Кінә тек тұрғындарда емес, тіпті көпшілікке қызмет ететіндер де талаптардың бәрін орындамайтын көрінеді. Мәселен, таксопарк қызметкерлерінің маскасыз жүргені байқалған. Десе де, әрине негізгі мәселе автобусқа бетперде тақпай кіретін жолаушыларға қатысты. Салдарынан бас қалада 6 күн бұрын ғана қызметі жанданған қоғамдық көлік қозғалысы қайтадан тоқтап қалуы мүмкін. Айтылған міндеттемелерді жолаушылардың көбі сақтамайды, бәрібір де автобусқа бетперде тағып кіре бермейді. Бұл әрине жүргізуші үшін өте қауіпті. Егер осылай жалғаса берсе, қоғамдық көліктердің қозғалысы қайтадан тоқтауы мүмкін. Сондықтан да жолаушыларды барлық қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырамыз. Шенділердің сөзінің жаны бар, себебі көшедегі көптеген сандардың алдында ұзын сонар кезектің де куәгері болдық. Бетперден айтпаған күннің өзінде адамдар 2 метр ара қашықтықты сақтамайды. Ал санитарлық талаптардың орындалмауы вирустың таралуына жол ашары сөзсіз. Гүлжайна Өмірбек, Жалғыз Зейнолла, Әліби Жүніс, Атамекен, Бизнес арнасы.